Тәуетер тәуелсіздік мерекесіне орай Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде салтанатты жиын өткізілді. Басқосуда өңірдің дамуына және университеттің ғылыми қоғамдық өміріне үлес қосқан үздік оқытушылар мен студенттер марапатталды. Салтанатты шара ел тәуелсіздігіне 29 жыл мәңгілік елдің ұлы тарихы деп аталды. Мерекеге орай нәтижелі еңбек атқарған бір топ профессор оқытушылар мен студенттерге облыс, қала және университет басшылығының алғыс хаттары табысталды. Олар еліміздің ауыл шаруашылығының дамуына белсенді үлес қосып, өміршең ғылыми жобаларды жүзеге асырып жүрген үздіктер сапында. Университеттен бөлек мекемелер жаңағыдай мына жерде 6-шы поликлиникамыз бар. Соның біздің волонтерлеріміз қыста қар көп болды, атсалысып соның жұмыстарына көмектескен болатын. Және де университетіміздің қариялы ардагер профессор оқытушылар, ардагерлеріміз бар, соларға әрдайым көмектесіп қол ұшын беріп тұрады университетіміздің түлектері де, осы волонтер студенттеріміз. Жыл басынан бері білімі мен білігі мол жастар түрлі бағыттағы шаралардың басы қасынан табылды. Әсіресе карантин кезінде аталмыш университет студенттері көш бастап еріктілер қатарынан көрінді. Біздің аймақ өзі мал шаруашылығын дамытуда өте үлкен орны бар. Осы мал шаруашылығын дамытуда және осы мал шаруашылығын мал азықтарымен қамтамасыз етуде көптеген жоспарлап отқан істеріміз бар. Сонымен қатар осы ғылымды дамытуда білім алушылардың да қосқан үлестері көп. Биылғы оқу жылында Ресей Федерациясының және Қытай Халық Республикасының көптеген гранттарын біздің бітіруші түлектер жеңіп алып магистратураға түсті. Егемен елдің тірегіне айналар жауапты жастар тәрбиелейтін білім ордасының бүгінгі жетістігі осындай. Ғылым білімге құштар рухани адамгершілігі мол жастары бар елдің болашағы да кемел. Сымбат Қыпшақбай, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.